Ауыл ыстық қызығын мол кешен бе, әлдеймен жүректің тербесен бе? Ұлтымыздың ұясы, егер білсең, сол ауылдан шыққанбыз мен де сен де. Арма ардақты ағайын, бүгінгі демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Кезінде шәмші әніне арқау болған Мыңбұлақ ауылы бүгінгі сұхбатымызға арқау болмақ. Ендеше аядай ғана берекелі ауылда атқарылып жатқан игі істерді бірге тамашалаймыз. Кеттік. Мінекей Назарбайға бүгін кие қонған берекесі мен мерекесі тасып жатқан Мыңбұлақ ауылына ат басын тіреп келдік. Біздің мақсатымыз осы ауылдағы атқарылып жатқан игі істердің көрінісін көрсету мақсатымыз сол. Енді бүгін Алла қаласа сізбен біргелікте осы ауылдағы барлық жұмыстардың басқасында болып арнайы түсірім жасайтын боламыз. Қайратжан, қош келдің, қазақтарың оң болсын. Енді құрметті елбасымыз Шавкат Мирабаевичтің Абат ауыл деген мемлекеттік дәстүріне сәйкес біздің ауылда да мемлекет тарапынан көптеген жұмыстар істелінді. Мектеп жаңарды, осы ауа сақал жиынның мінеге ғимараты жаңарды, балабақшаны үкімет деңгейінде, сол үкімет талап ететін деңгейдегі дәрежеде жөндеу жұмыстары болды, шифахана сондай болды. Ауылдың орталығында жол жоқ еді, барлығын асфальттап, кәдімгі әдемі жұмыстар істелінді. Одан кейін үйлерге суға тартылды. Қандай мемлекет тарапынан дәстүрге енген жұмыстар болмаса барлығы өз дәрежесіне деңгейін жеткізді. Мен енді бір нәрсені айта кетейін. Кие қонған, өзіне мынау несі жарасқан ауыл деп атсын. Бұл қашаннан өзі Тәуелбай елі сондай ел ғой. Себебі біздің ата-бабаларымызда болған салт дәстүріміз бар өзіміздің. Үлкенге құрмет, кішіге ізет деген қанша үлкен кісілер өмірден өтіп кетті ол кісілер. Бірақ соның бәрібір соның тәлім тәрбиесін, үлгі өнегесін алып қалған ел, міне біз сіз соны бұл жалғасады, бізден де кейін жалғастырады, азаматтар бар жалғастыратын. Себебі оны тәрбиелеп білсек болды. Соның жосы үлгі өнеге көрсете білу біздің міндетіміз, парызымыз. Ауылға және бір мәрте қош келдіңіздер дейміз. Жақын жерлерде небір мына Тасорман деген біздің дүниежүзіне белгілі үлкен бір географиялық орнымыз бар. Оны да сәтті түсте көре жатасыздар. Ауылда үлкен-үлкен кісілер бар. Көненің көзі, алтынның сынығы. Ол кісілер де тарихи әңгімелерді көп біледі. Егер сұхбаттасып неғсаң, олардан да біраз жақсы мәліметтер алуына болады. Сәт сапарлық деймін, талаптарың болсын. Бүгін мінекей құрметті ағайындар, біз Мыңбұлақ тігін цехының басына келіп тұрмыз. Бұндағы жұмыс барысымен мінекей танысып жатырмыз. Құрметті Рим апа, мынау бүгінгі жақында ғана осындай атқарылып құрылған Мыңбұлақ тігін цехы құтты болсын, жұмыстарыңыз берекелі болсын. Расында да президентіміз Шавкат Мирзиёевтің осындай 5 маңызды бастамасының 5-ші бағыты, яғни әйел қыздарымызды жұмыспен қамтамасыз ету, тәміндеу бойынша атқарылып жатқан игі істеріңізді көріп, мен расында да көзім қуанып тұр. Ал енді осы тігін цехы жайында өзіңізден жалпы мәлімет естісек, бұл қашан құрылды? Біздің тігін цехымыз Мыңбұлақтағы 2-3 ай болды құрылғанына. 2,5 ай бұрын ашылды. Президентіміздің 5 бастамасының 5-ші бағдарламасы әйел қыздарды жұмыспен тәміндеу мақсатында, сол президентіміздің бағдарын іске асыру мақсатында осы цехты аштым. Бұның мақсаты, бұл цехтың негізгі мақсаты үйде отырған қыз келіншектерімізді, жұмыссыз отырған келіншектерімізді бойындағы өнерін жүзеге асыру,
қолөнершілігімізді негізгі ұрпақтан ұрпаққа жалғасып жатқан қолөнершілігімізді жүзеге асыру. Негіз бұрынғы даналарымыз айтқан ғой, бұлақ көрсең көзін аш деп. Бұл отырған қыз келіншектеріміз, жастарымыз барлық өнерден, үйіндегі анасынан үйренген, әжелерінен үйренген өнерлерін үйінде отырғанмен қанша жұмыс басты болады, баласы болады, ешқандай асыра алмай отырғаннан кейін мен бұны іске асыру мақсатында осы цехты ашып едім. Қазір жақсы қыз келіншектеріміз барлық жұмысты өздері алып бара жатыр. Барлық осы ауылдың тұрғындары ғой, жұмысшылар. Осы Мыңбұлақтағы қыз келіншектеріміз негізгі жұмысшыларымыз. Қазіргі бұл жұмысымыз тігін цехының жалпы қандай өнімдер шығарасыздар бұл жерде? Ең бірінші өнімімізді біздер енді бірінші шикізат жоқ болды, енді шындығын айтқанда қиын болды. Аудан әкіміміз қолдауымен бірталай жұмыстарды жолға қойды. Барлығы дерлік жетіп жатыр дейсіз ғой тауарлар? Қазір ең бірінші қой жүні, түйе жүнін өңдеу арқылы бірінші жолға қойдық. Түйе жүнінен сұраныс көп болды қазір. Түйе жүнінен көрпе істедік, қой жүнінен матрастар істедік, көкірекшелер істедік. Сонымен жұмысымызды әрі қарай жалғастырып, дамытып келе жатырмыз. Тамаша, рахмет. Мінекей Рима апа бастаған осындай бастамаларыңыз керемет нәтижесін, жемісін берсін дейміз. Мінекей арасында да мен де қуанып тұрмын, ауылда осындай бір қанша аналарымыз, қарындас жеңгелеріміз жұмыспен қамтылып, тәмінделіп, мінекей осында тамаша игілікті істер атқарып жатыр екен. Мына істеген әрбір жасаған дүниелерін көріп, расында да мен өзім қуанып тұрмын. Тамаша, нағыз біздің ұлттық үлгідегі осындай көрпе төсектеріміз, одан кейін киімдерді көріп, рахмет, берекелі болсын, істеріңізге сәттілік болсын. Расында да бір тамашалап көрейікші кәнеке. Түйе жүнінен жасалған осындай негізі көп сұранысқа ие шығар деп ойлаймын. Қаладан да, ауылдан да мына құрақ көрпешелер. Халықтан түсіп жатқан тапсырыс бұйыртпақ қабылдап, тапсырыстарды орындап, осы тапсырысқа дайын. Андай көкірекше. Бұл көкірекшелер өзі әртүрлі өздеріңіз бұйыртпа береді ғой, халық соған қарай тігіле береді. Гүлді болады, гүлсіз болады, өздерінің сол берген тапсырысына қарай дайындап береді. Мына құрақ көрпешелер қыз жасауы, біздер көбінесе енді қыз жасауында дайындап жатырмыз. Қыз ұзату. Қыз ұзатқанда Қыз жасауы дейсіз ғой, дүниесі. Қыздың жасауын ұзатқан кезінде даярлап береді ғой біздің қазақта. Соған енді осы көрпешелер, мынау жастықтар, өзінің соның комплекті. Жастық қаптар ма? Жастық, жастықты ішіне не салып, уже жастықтар дайын болады бұның. Бірге көрпешесіне. Мынау шұлықтар дейсіз ғой, түйе жүн шұлық, мынау. Таза. Ауылдық өнім кәдімгі. Мынау қойдың жүндері. Түйенің жүнінен тоқылған. Иә. Жүнінен жасалған мінекей тамаша. Мына белбеулер түйе жүнінен. Белбеулер? Үлкен кісілердің бел ауырады, радикулит болады, басқа болады, сондай осы түйе жүнінен тақталған тапсырыс көп. Көп қабылдап жатырмыз, бұл тапсырысты дайындап, уақытында дайындап беріп жатырмыз. Тамаша керемет. Жұмысымыз әрі қарай жалғасып жатыр. Бауда тоқылып жатсыздар ғой, бұл енді кілем ба? Кілем тоқып жатырмыз. Бұл кілемді негізгі ұмытылып кеткен салт дәстүріміз, енді көбісі кілем емес, қазір дайын өнімді алады ғой қазір базардан. Енді бұл өзіміз әжелерімізден үйренген нелерімізді бұны да жастарға үйретіп жатырмыз. Бабадан келе жатқан, бұрыннан келе жатқан дәстүріміз ғой, тамаша қолөнер шеберлігі. Расында да біздің халқымызбен мәңгі осындай ұмытылмай жасай бермек. Тамаша, рахмет, бәріңізге керемет сәттілік тілеймін. Ал енді тігіншілерді мен сұраққа тартайын. Жалпы ісіңізге сәттілік болсын, өзіңізге ұнайды ғой, осы жұмыс? Ұнайды. Мен Қаранева Исмай, осы цехта істеп жатырмын. Президентімізге рахмет, осындай шарайттарды жаратып беріп жатқанына. Сол. Жалпы не тігіп жатсыз қазір? Қазір құрақ. Қыз жасауы. Қыз жасауына көрпеше ғой, Көрпеше. Рима апа бүгінгі мына тігін цехында жалпы қанша жұмыс жасайды?
Қазіргі күнде 15 жұмысшымыз бар. Әйел қыздарымыз одан да көбейтемін деген нем бар, жоспарым бар. 20-25-ке дейін жеткіземін деп жоспарлап отырмын осы айда. Рахмет, мына бүгінгі тігінті цехы, шағын тігінті цехыңыз Алла қаласа үлкен ауылда фабрика болады деген сенімдеміз және тілектеспіз. Істеріңіз берекелі болсын. Ауыл бар ма, ақсақалсыз, атасыз, оның айтқан әр сөзіне нанасыз. Атамыздың отбасына келдік біз, тағылымнан мол ғибрат табасыз деп. Мінекей құрметті ағайын, біз бүгін Мыңбұлақ ауылындағы 93 жастағы Жалғасбай атамыздың отбасына келдік. Мінекей үлкен әулеттің абыздай данагөй ақсақалы Жалғасбай ата, мынау сіздің отбасыңызға арнайы келіп, өзіңіздің ақ батаңызды алсақ деп келіп отырмыз. Мынау бүгінгі өзіңіздің әулетіңіз, ұрпақтарыңыз жайлы алдымен айтып өтсеңіз, содан кейін жақсы бір тілектеріңізді естейік. Батаңызды алайық ата. Мінеки кейінгі ұрпағым міне өзім араласып, естіп біліп жүрген арғы жерін білмегенім менен. Назарбек менің үлкен балам. Одан кейін мінеки Серғазы, одан кейін Үшқұлықта Нұргүл деген немерем бар, қызым Назарбектен. Одан кейін мінеки Назарбектің жолдасы Үміткүл келінім. Мына атақты әулет Тоғанас Донас деген естің бар шарасарада айтқожалар. Менен солармен құда болып, араласып, қол ұстасып, еңбегі болып отырмыз. Тапқанымызды бөліп жеп, тілектерімізді, ниеттерімізді, бір-бірімізді, қатынасымызды алып баратырмыз. Осы уақытқа дейін. Енді мінеки келіп, жақсы тілекті айтып отырсын. Өте атақты абырайлы болып, халқымыздың мына журналистпін деп отырсын, жақсылығын, тілектерін мінеки алып барамын, осындайға анайылап келіп отырмын деп отырсын. Барлық абырайлы болып, атақты болып, ниеттеріңе, тілектеріңе жете бер. Мына жалпы жұмла халықтың несі Шауқат Мырзаев Мараманович па патшамыздың халыққа қараған өте тілектерін мен ұнамды көремін, өте. Құдайым мұңдасын, әулие аруақ қолдасын, Мәдинеде Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, үмметім десең жердемет. Мұратада міне Әйтеке атамыз кішілердің каттасы кәдімгі. Өзбекстан отанымызда қолдайды бәрін. Мына Ерсейітпен Бетмағзаман пірлер қолдай берсін. Жетеулікке жан берген, жеті пірге қол берген, қалағын жоққа қалаған, тіліменен жалаған, Қорасан бабам қайдау дегенде балқымаған, жан қалмаған. Айта беретін, ядыма да түсе бермейді, осы айтқан ниетімді қабыл қылсын.